Ерекен шығарды. Қазір бұны жібереміз. Қат жұт жүрмепті. Қазір. Дәу лақылап шағын. Ат поплыл, красавчик. Да, есть маленький. Мынандай кішкентай ғана лаха. Қазір бұны да жібереміз енді. Иә, жаңағындай лаха ғой, кішкентай. Құдай қаласа трофейлер түсіп жатса көрсетеміз. Осындай кішкентай лаха. Алақандай. Машкара куб. Фух. Машкары очень много. Уже осень что-то. Еще тепло у нас в Шымкенте. Машкары очень много. Машкам шамал салкын дағанан кейін кетет деген үміттеміз, Құдай қаласа. Каналымызға жазылыңыздар. Жазылған болсаңыздар, сіздерден лайк. Мінекен анда креветкілер жүр. Креветкеге де сазандар жақсы түседі. Көрейік қазір ұстап. Сіздерге көрініп отыр ма? Көрініп атқан жоқ па, қазір ұстап көремін жүрмін. Мінекен. Мінекен анда креветкілер. Қазір салып көреміз. Сазан жақсы түсіп отыр дейді осыған. Мінекен креветкі. Насадкам кармагым обычный. Ешкандай навороченный. Атышыл жок. Заводской снасть. Кәдімгі базарда сатылатын китайский. Қазір соған креветка салып көрейін біреуіне. Егерде сазан түсіп жатса, осыған көшеміз. Так. Купить блюд надо газ, да. Простой китайский газ. Сейчас еще не держат нас. Вкусно дай жерде. Будьте таптурмой назад. Баллончик. Еще звезды не трут. Портамах стоит, держите, да. Сейчас имеем осып. Осындай. Отын жоқ кезде осында. Осында жерге өтті керемет. Таптамайтын зат. Неге бұлайынан шайнекті қоясыздар. Қайнатып береді жақсылап. Сезоны басталған. Бір екі мылтықтың дауысы естіліп жатыр.
Бөген су қоймасында. Шамал ертерек басталып, рұқсат ертерек беріп болған сияқты. Өйткені үйректер әлі күн суыған жоқ, келгені бар. Аминке, жақсы тартылды. Қазір көреміз. Креветка салған болатын, бағана сол креветканы тартып отырау деп ойлаймын. Еще одна такая маленькая лохушка. Че, иди, не попадайся, пока не вырастешь. Так. Салямат группа. Наглядеть какие гомны надо, короче. Лаха бағам дейтіндерге міне. Мына жерде кеп ұстап, өзің фрукттарына жіберсе болады, бақса болады. Жіберіп отырмыз бәрі. Живой лахушкалар на заказ. Пушка.
біздің исполнениясында. Он қарап ұстасаңыз. О, килограмм да? Тайкалар қонда жыға. Есіл батырма атайка дауыз. Ауна болатын болса, Қызыл көпірден кіретін канал, яғни бөген су қоймасына құйып отқан канал. Прикормкаларды дайындап келсеңіздер болады осы жерге. Дәл осы бүгінгі құйып отқан канал. Пусть себе оставляем идеальную чистоту. Ассаламу алейкум, қайырлы таң, қадірменді канал көрермендері. Балық аулау процесіміздің екінші күн аяқталды. Чисто розетке келетін боламыз. Екі күн розетке жасадық. Құдай қаласа, бір группамыз Шардарада. Ол жақта да поклевка слабы дейді, чиктер, сазанчиктер. Группаға келіп ататын болса, видеоларды қосамыз. Балықтар түспей жатырмыз, түсіп атыр. Екі күнде 1 килограмдық бір сазан ұстадық. Одан кейін бәрі кішкентай лақалар, майды лақалар шылаушанға түсіп жатыр. Видеоның астында WhatsApp группамызға сілтеме қалдырып кетеміз. Қосылсаңыздар болады. Балық жайында, охота жайында обмен опыта. Бірге топтап охотаға, балыққа шығуға болады. Каналымызға тіркеліңіздер. Тіркелген болсаңыздар сіздерден лайк. Құдай қаласа, жақсы кездерде жолыққанша. Ассаламу алейкум. Под видео оставляю ссылку на нашу группу. Группа создана специально для охотников и рыбаков. Как раз сейчас идет сезон охоты. Будем скоро выставлять, уезжать на охоту. Можете добавляться в группу. Подписывайтесь на наш канал. Канал называется Fishing Hunting 17. Если кто подписан, ставим лайки. Всем до скорых встреч.